في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب بحضرة الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب، وحدنا رب القلوب. في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب بحضرة الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب، وحدنا رب القلوب. ولحفظ آيات الكتاب قد أتينا كل باب نمضي على درب الصواب من قبل أن تجلو الخطوب، من قبل أن تجلو الخطوب. في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب بحضرة Аллахтың кітабын жаттау үшін арнайы бір уақытыңызды, күш-жігеріңізді белгілеуіңіз керек болады. Бұл Құран жаттау жолындағы ең керекті, әрі ең маңызды қағидалардан болып табылады. Егер Құран жаттағыңыз келсе, менің мүлде уақытым жоқ, пәлен күні, түген күні жаттаймын демеңіз. Құран жаттауды күнделікті істеріңіздің екінші кезегіне қалдырмаңыз. Құранды істерден босағаныңызда ғана жаттайтын болып қалмаңыз. Уақытым жоқ дейсіз де, барып біреумен құр әңгіме дүкен құрып отырасыз. Мен сенімді түрде айта аламын, біздің көпшілігіміздің уақытымыз бар, бірақ өзімізді өзіміз алдаймыз. Құран жаттаудың орнына тек басқа істермен әуре болып жүреміз. Мен сізге қарапайым бір мысал келтірейін. Біреу айтуы мүмкін, менде мүлде бос уақыт жоқ. Азан мен жұмысқа баруым керек, бала-шаға, отбасы қамы, тағы басқа шаруалар. Бірақ Аллах сақтасын, егер қант диабетіне немесе жүрек ауруына шалдықса, дәрігерге барады. Дәрігер оған әр күні 1 сағат бөліп жүруің керек, өзінің денсаулығың үшін десе, оған арнайы уақыт бөледі. Себебі денсаулық бірінші орында тұрады. Денсаулығы оны алаңдатады. Денсаулығы үшін қорқады. Оның уақыты болмаса да 1 сағат уақыт табады. Құран да дәл солай. Әбу Салих есімді егде жастағы бір кісі күндердің бірінде Құран жаттауға бел буады, бірақ уақыт таба алмайды. Алайда Құран жаттау керектігін, әрі Құранды жаттау маңызды іс екендігін сезеді. Құран жаттау үшін қай уақытты таңдағанын білесіз бе? Жұмысқа барардағы жарты сағаты мен қайтардағы жарты сағатын арнайды. Қалайша, машина жүргізбей ме десеңіз, оның жүргізушісі жұмысқа апара жатқан уақытта машинаның артына отырып, жарты бет әлде бір бет жаттайды. Ал қайтарында сол бетті қайталап және оған қосымша тағы да жаттайды екен. Осы тәсілмен Құранды кәміл жаттап алады. Не үшін? Себебі ол Құран жаттауды күнделікті жоспарларының ең бірінші орнына қойды. Мысыр елінде 4 жасында көз жанарынан айырылған бір жас баламен кездестім. Әке шешесінің жетелеуімен Құран жаттауды қолға алып, толық жаттап бітірген екен. Мен Муаздан әрбір тырысушы кісі бір нәтижеге қол жеткізе алатынын үйрендім. Бүгін біз ұзақ әрі машақатты бір сапарға шықтық. Алайда біз бұл ауыр машақатқа тұрарлықтай бір мекенге келдік. Қазір біз Шарқия ауданының Саадат ауылындамыз. Жағдайың қалай, Шейх Муаз? Қалайсың бауырым? Сіздер Саадат Бақ-Береке ауылында тұрасыздар. Мен де сенімен бірге отырып, өзімді бақытты сезініп отырмын. Шейх Муаз, Аллахтың кітабымен болған оқиғаның желісін білмекші едім. 6 жаста Құран жаттауды бастаған екенсің. Басталуы қалай болған еді? Мен Құран жаттауды бастаған шағымда басында маған ауыр болды. Бірақ бұл еңбектің жемісіне қол жеткізетін ме, ал ақыретте болса, Құран маған иншалла шапағатшы болатынына сенетін едім. Сол үшін әке шешем де шыдай білді. Мен де бұл үлкен машақаттарды көтере білдім. ما كنتش أتهاون أبدا في يوم مهما كان تعبان. كان يروح المدرسة الصبح ونطلع من المدرسة على الدرس القرآن، وبعدين نيجي من الدرس نراجع الماضي ونحفظ الربع اللي الأستاذ اداهوله. وكنت أنا عامله له ماضي في اليوم جزئين، يا يقوم الصبح بدري في الفجر يا آخر النهار، فيقول يا ماما أني تعبان، أقول نبدأ بالقرآن وإن شاء الله يزول العناء. Жамал Саид Дип дейтін шейхке жолықтық. Ол кісі Заққуза қаласында тұрады.
біз ол кісіге жағдайымызды түсіндірген едік. Аллах разы болсын, бізді жылы қабылдады. Арадағы ұзақтық шамамен 10-12 шақырым болады. Шейхке қалай баратыныңды білемін. Мотоциклде баратын ба едің? نعم نعم Әкеңмен бірге мотоциклде қай жерлерге баратын едің? كنا نذهب Шарқи ауданында автобустар гаражы деп аталатын мекенге баратын едік. إلى اسمه جراج الأتوبيس. Иә, аты автобустар гаражы. Сендердің ауылдарынан ұзақ па? بسرعة الموتوسيكل Мотоциклмен шамамен 45 минуттай жүретін едік. Шамамен 1 сағат па? Муаз артымда отыратын еді. Мотоциклдің алдында әйнек қорған бар болатын. Мен өзім Құранды толық жаттамағанмын. Муаз жаттап жатқан бөлікті бір параққа жазып алып, оны алдыма қоятын едім. Жолдағы уақытымыз босқа кетпеу үшін Муаз оқып келе жатқан кезде мен оның қатесін түзеп баратынмын. واحيانا كثير نكون نرد يعني. فالشيخ كان لما معاذ يغلط في حتى حكم او تشكيل يرجع. Шейх Муаз, сен дәрісіңнен бір параға дейін қайталап барғаныңда, егер бір ғана қате жіберіп алсаң, ұстазың сені қайтарып жібереді екен. Осы рас па? Одан бөлек, Муаздың шейхі үйінің жанында тұрмайды. Ұзақ жол жүріп барады. Ойлап көріңіз, Құранның бірінші жарымын жаттап жатқанымда, ұстазға қанша рет бару мүмкіндігім бар еді? Қанша рет? 3 рет. Тек 3 рет қана. فقط كنت أتحايل عليه كان Алғашында 2 рет еді. يومين فقط تحايلت 3 рет عليه қылуы үшін وكان шейхқа әртүрлі айлалар жасадым. وكان يوقفني على معاني شديدة. Ұстаз мені қатты қинайтын. Кейде шейх маған тек қана бір аят беруімен шектелетін еді. Тек бір аят қана. Тек бір аят қана ма? والله Иә, тек бір аят. في بعض Кей күндері мүлдем ойнамайтын едім. Естуімше, сенің қу мінезіңде жоқ емес екен. Альхамдулилля, Раббым маған нығмет беріп, көз жанарымнан айырды. Бұл нығметтер үшін Аллахқа сансыз шүкірлер болсын. Мен намазымда Аллахтан көзімді қайтарып беруін сұрап дұға етпеймін. Аллах жанарыңды қайтарып беруін қаламайсың ба? Не үшін дейсіз ғой? فيخفف عني بعض Қиямет күнде Аллахтың алдында қорқып, дірілдеп тұрғанымда, менен Құранға қалай амал қылдың деген кезде, бәлкім мен үшін сылтау болар. Сол себепті менің азабымды жеңілдетер. ماذا فعلت في القرآن فعسى أن يخفف Аллах тағала қалаған пендесін өз рахметіне бөлейді. Бірақ ол маған Құран неғметін сыйлады. Альхамдулилля, қазір мен қай жерге барғым келсе, жалғыз өзім бара аламын. وليس معي أحد. Бірақ әкем мен үшін алаңдайды. Осы сәттерде көз жанарлары сау, көре алатын, Құран жаттаудан жалқауланатын мұсылмандардың халдері есіме түсті. Я Аллах, Аллахтың алдында айтатын құжаттары не болмақ екен? Барлық жағдайда Аллахқа мақтаулар болсын. Мәшаллах, Шейх Муаз, сен ұстанатын Ибн Қаййимның бір қағидасы бар деп естідім. Ол қандай қағида? Ибн Қайим рахимахулла айтады: Аллах қайсы бір пендесіне өз хикметімен бір есікті бекітсе, әлбетте оған басқа бір есікті ашады. Достарының ішінде жалғыз сенің көзіңнің көрмеуі сенің көңіліңе қаяу түсірмей ме? في الصغر كنت أغضب Өтірік айтпай-ақ қояйын, бала кезімде ызаланатын кездерім болатын еді. Бірақ қазір болса, бұған еш ызаланбаймын. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам айтады: Аллах тағала кімнің екі сүйіктісін алып қоюымен сынағанда, ол сабыр етсе, Аллах тағала орнына жәннатты сый етеді. الله أن نكون من Аллах тағаладан бізді Фирдаус жәннатының мирасқорларынан етуін тілейміз. وانشرح قلب مهموم لما تليتك كل الأحزان فرات يا محكم القرآن يا مسكن ختوم أنفاسي من دونك
أبد ما استقرت، فرت همومي وانشرح قلب مهموم. Құран жаттап жатқаныңызда бір ғана кітапты пайдалануыңыз өте маңызды. Бүгін бір кітаппен жаттап, ертесіне басқа бір кітаппен жаттап жүрмеңіз. Өйткені Құран кітаптарының түрлері өте көп. Құран баспалары да әртүрлі болады. Мен Құранды тек бір кітаптан жатта дегенімде, сіз не үшін бұлай? Барлығы да сол бір Құран ғой деуіңіз мүмкін. Жоқ, Құран жаттаушы бір кітаптан жаттағанда оның беттері, аяттар бейнесі есінде сақталып қалады. Аяттардың орнын жаңылыстырмайды. Мысалы, мен Құран қарсымын. Мысалы, Фуссилат сүресіндегі мына аят. Инналлазина қалу раббуналлаху сумма истақаму татаназзалу алейхимул малаика деген аяты оң жақ беттің жоғары жағында орналасқанын білемін. Фурқан сүресіндегі мына аят болса, «Валлазина ла яд'уна ма'аллахи илахан ахар». Бұл да дәл сол орында орналасқанын білемін. Нәбә сүресінің «Инна лил муттақина мафаза» аяты оң жақ беттің жоғарында орналасқанын білемін. Осылайша аяттардың орны есте сақталып қалады. Басқа баспалардың Құран кітаптарында аяттардың орны өзгеше болады. Құран кітабын ауыстыра берсеңіз, жаттағаныңыз да ауыса береді. Міне, бұл Құран жаттау кезіндегі сізге көмек болатын амал тәсілдердің бірі. Екіншіден, мен сізге Мәдина қаласындағы Мәлик Фахд баспаханасынан шыққан көк және жасыл Құраннан пайдалануыңызды ұсынамын. Не үшін дәл осы Құран? Өйткені жазулары анық, машаллах. Бұдан бөлек, әрбір беті аятпен басталып, аятпен аяқталады. Ал басқа баспаларда ондай емес. Кейін бір пара толығымен 20 бет болады. Яғни сіз әрбір параның 20 бет екендігін білесіз. Міне осындай жеңілдіктер себепті Құран жаттау сізге оңай болады. Бұл да сізге Құран жаттауыңызда көмек беретін жолдардың бірі саналады. Аллахтың кітабын жаттау жолында бір ғана кітаптан пайдалануға тырысыңыз. Қазір біздің қарсымызда осы Әл-Ахдар медресесін бітіріп шыққан үлгілі қары Шейх Вали отыр. Шейх Вали, Аллах бір өзі сізді қорғасын. Аллахтың кітабын қалай және қашан жаттауды бастағаныңызды әңгімелеп берсеңіз. Құран жаттауды бастағанымда 8 жаста едім. Құранды 10 жаста түгел жаттап бітірдім. Машаллах, Аллах береке берсін. Мен кездесудің басында айтып өткенмін. Менің алдымда тек үлгілі қар емес, сонымен қоса өте дарынды қарлардың бірі отыр. Құранды беттерінің номерімен қоса жаттаған. Жалғыз аятты ғана емес, бет номеріне дейін сұрасаңыз, жауап береді. Бастауымыздан алдын, машаллах, ла қуввата илля биллах дейміз. Аллахтың рұқсатымен бастаймыз ба? 273 бет. وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. Енді екінші сұрағымыз. Аллах тағаладан зейініңізге береке тілейміз. 401 бет. Бисмиллахир-рахманир-рахим. ولما جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا إنا مهلكو أهل هذه القرية إن أهلها كانوا ظالمين. Шейх Вали, бұндай дәрежеге қалай жеттіңіз? Машаллах, бұл оңай емес. Мысалы, мен де қарымын. Бірақ, машаллах, сіз секілді Құран бетінің нөміріне дейін айтып бере алмаймын. Құран жаттаудан алдын сол беттің нөміріне қарайтын едім. Кейін есімде сақталып қалатын. Соң ұстаздарым бұның үлкен нығмет екенін және өзіме тән ерекше қасиет екенін түсіндірді. Алайда бұл нығметтің жеке өзіме берілгенін білмейтін едім. 451 бет.
فلما أسلما وتله للجبين وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين. صدق الله العظيم. أحباب في الجنة تحيتهم سلام، حفظ شرفهم كلام رب الأنام، بيرتلوا في الليل وأطراف النهار، يا رب تجعلهم مع السفر الكرام. في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب، وبحضرات الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب، وحدنا رب القلوب. ولحفظ آيات الكتاب قد أتينا كل باب، نمضي على درب الصواب، درب الصواب.